Әкім бол, халқыңа жақын бол. Бекерге айтылмаған сөз ғой. Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев өз қол астындағы аудан әкімдерін сынға алды. Ақпарат Экспресс К сайтында шықты. Әлеуметтік желілерде неге пассивныйсыңдар дейді Бердібек Сапарбаев. Әкімдердің парақшалары бар болғанымен жүргізілмейді. Былай айтқанда, есеп үшін. Кейбіреуінікі тіпті жабық болған. Нағыз еркектің аккаунты белсенді болмау керек деген позицияны ұстанатын шығар, е? Сапарбаевтың сынынан кейін бе, білмеймін, дегенмен әкімдердің парақшаларына жан кіргендей посттар сала бастады. Бұл ретте Павлодар қаласының әкімінен сабақ алған жөн ау деймін. Асайын Байхан есеп үшін салынған посттардан бөлек, қалада серуендеп, түнгі тікелей эфирлерге шығып, халықтың мәселелерімен танысуда. Тұрғындар осындай белсенді әкімді өзге қалаға алып кете ме деп қорқуда. Құрметті әкім мырзалар, халық үніне құлақ асатын мемлекет деген президенттің сөздері тек қағаз беттерінде емес, шын